Тыныш, тыныш, Кевин. Ойбай, иә, о, о, жатты, жатты. Ой, ойбай, о, Кевин, са, са, са. Ай, ай, басы. Мен қаяқтам? Ай, басым. Ай, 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 басым, басым, ау. О, қар, о, тірі қалдым. О, Кевин, Кевин, жоқ, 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 айтпа. Кевин, жоқ, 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 Кевин, Кевин, жоқ, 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 Кевин. Пошел, пошел, ояншы. Кевин, давай, давай. О, о, тірі, тірі, тірі. Yes, кайф, тірі. Тұр, тұр, тұр. Ай, белім ауырып кетті. Ё, біз қалай тірі қалғанбыз мына жақтан? Ё, шындық айтқанбыз ақ там монстрлардың. О, болды. Оп, болды, тез. Тұр, тұр, Кевин, кеттік, кеттік. Болды, тұрсайшы тез. Ой, ё, қалай аман қалғанбыз, ё-моё. Ё-моё, мына пистолетпен тақ басына дәл атамын ғой. Вот мынау аударып кетіп, мына тауға шығатын зат. Потом тағы құлатып алып, бір ұстап қашып кеттім ғой, наконец-то. Ух, болды, жігіт, кеттік. Аяғы қалай, ё, қалай аман қаламыз, ё-моё. Болды, жігіт, тез, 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 тез. Кеттік, кеттік, кеттік. Бол, жігіт. Ё, писать жоғалып кетті менде. Пышақ жоғалтып алдым. Ё-моё. Сене қалды ма мына дробашың? А, қалды ма? Да, көрсетші қайсы. Ой, жоқ қой, арқанда, ё-моё. Арқанда болған ба? Жоқ. Жігіт, тез. Ё, үйге жатып көріңіз, демалайықшы. Е, ішпейсің арақ. Бұл жігіт, тез. Ё-моё, бош, бош, тез кеттік. Тез есікті ашайық. Опа. Е, бол, тез жігіт, кеттік, кеттік. Оп, жабайық. Болды, давай, кеттік. Тыныш, Кевин, сөйлемеші. Сөйлеме. Сөйлемеші, Кевин. Сөйлеме. Вы можете мне помочь? Сөйлеме. Ты... Вы здесь? Кевин, сөйлемеші. Тыныш. Тыныш, тыныш. Помоги. Пожалуйста. Эй, здесь? Сөйлемеші. Кевин. Тыныш. Эй, здесь? Қозғалма, қозғалма, Кевин, қозғалма. Тыныш, тыныш. Болды. Қазір кетіп қалды сияқты. Тыныш. Кетпеді, кетпеді. Вы можете мне помочь? Ты... Вы здесь? Кевин, не Үй, мына кітапта шындық жазылып тұрған. Мына қалай көре алмайды деп. Е, біз қозғалмай тұрдық. Біз резко қозғалмай қалдық. Вот көре алмады. Вот нормально. А то бәріне солай қозғалмасақ, нормально болады. Бірақ бәрі тұрса, біз қозғалу керек болып қаламыз енді. Уф, зато нормально болды. Не күліп отырсың? Қазір ғана біз ана мына құлап өліп қалмау үшін, өліп қалу үшін аз-ақ қалдық. Тағы мына монстр, мына қалай, вендиго өліп қалу үшін аз-ақ қалдық. Не, арақ ішесің ба, ішпейсің? Ой, саған бәрібір, иә, бәрі. Ё-моё, түсінбейсің ғой ештеңе, алқаш. Ё-моё, қазір ана жеп тастау, стеклоны сындырып шықты. Е, қай жаққа бара жатсың? Шын, қазір шығуы мүмкін ғой. Е, шығуы мүмкін ғой қазір. Қайт тез, қайт. Бол тез. Ты, ё-моё, бұл жігіт тынып отыр. Енді біз мына жақта ұйықтай алмаймыз сияқты. Ё-моё, не істейміз енді? Бас деп не деп отырсың? Аяз ата ма? Саған арақ салып беретін ёлкаға. Айтып отыр. Ой, не, ештеңе салмады деп. Жынды, бас істемейді. Не, қазір біз өліп қалу үшін аз-ақ қалған кезде не ойнап отырсың? Басын қақпаған. Йо, басқа адам. Ей. Йо, киімің кір ма? Жоқ қоймайсың ба киімді? Нені қап-қара? Да ё-моё. Басқа адаммен, ой, басқа адаммен болсам, ё-моё. Сен жындысың таза. Алқаш. Е, басқа біреумен болсам, нормально. Қазір нормально жеңіп жүр, уже қайтып кету керек болды. Сенің кесірінен қайта алмай жоқ. Эй, да ё-моё, не істесек болады, не істесе болады? То, не істесек болады? Қай жаққа бара жатсың, е, неге бара жатсың? Жігіт, ұйықтайтын жер керек қой бізге енді. Мына жақта ұйықтай алмаймыз ғой. Е, жарайды, мына балықты басып көрейік па? Эх, жарайды, басшы. Ё-моё, қызықты. Тағы басшы, тағы басшы. Ё-моё, ё, күлкілі, күлкілі. Ей, болды. Тағы да ма? Давай, давай, басшы, басшы. Ей. Жарайды, болды. Болды. Тағы да басшы, жарайды. Ой, істемей қалды ма? Ту, жарайды, істемей қалды, жаман болып қалды. Жарайды, ұйықтайтын жер басылмай ма? Болды, жігіт. Кеттік. Пока что төбеге көтерілейік. Не істесек болады? Ок, давай, кеттік, төбеге көтерілейік. Былай ұйықтай алмаймыз ғой біз, қарап. Мына мост, мына қалай, виндиголар шығып бізді алып кете алады ғой былай, иә. Ұстап алуы мүмкін. Үй, тоқташы, мынау не, лестница? Үй? Не, біз көрдік па мына лестницаны? Көрмедік, иә? Кет, шығып көрейік, иә? Е, шықсақ не болады? Виндиго тұрмай ма ол жақта? Менде мылтық жоқ уже. Ештеңе жоқ. Жарайды, виндиго жоқсақ та ойлаймыз. Жарайды, енді шығып көрейік, давай төбеге. Виндиго тұрса, ё-моё, қозғалмай отырсақ, ол кете алмайды. Давай, оп, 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 давай, давай. Оп. Тыныш. Ешкім жоқ, ешкім жоқ. Тез. Ау, не, тыква ма? Тез шық, шық, шық. Тыква ма мынау, не? Түсінбедім. Ол қана люк сияқты бірдеңе ғой. Ашылып жабыла алады, прикинь. Ё, мынау кім білген? О, екі сабақ, үш сабақ, шкафтар, мынандай коробкалар. Не ойнап тұрсың мына үш сабақпен? Жарайды, жігіт, топорын да жоғалтып алдың, иә? О, түк бар мына жақта. Үтіктей аламыз, прикинь. О, аяз ата бар. Аяз ата, балапан бар. Топор ғой. Біз жоғалтып алдың ғой бағана топор. Міне, ана топорды ала салса болады ғой. Жарайды, кеттік, потом ала салайық, иә. Қайтар кезде ала салайық. Кеттік, пока что не істесек болады? О, ойыншықтар. Емес, бір бір кинодан сақтық. Бір кино ужас бар ғой, қорқынышты кинолар. Сол жақта біз типа сол жақта жүрсақтық. О, камера, қара, камера. Екеуін қара, екі фото. Ей, мынау бағана біз көрген емес па? Көрші. Ей, мынау сол ғой. Мынау бағана мынау циклон. Қазір есіме түсір. Ей, мынау мына камера, мына камераға істелінбеген ба? Түсінбедім, есіме түсті, бірақ білмей тұрмын қай камера, түсінбедім. Жарайды, саған ала алмайды ғой мынау. Давай, біз мынаны білемін, мынау терезенің камерасы, мынау бір орманда тұрған камерасы. Жарайды, мына ала алмайды ғой, біз 3 метр көрдік қой. Мына қалай, Вендиго, ё, кім сенеді мынау? О, мына жақта проверка фото один, ана жасыл жанып тұр, қызыл. Проверка фото 2 x, проверка фото 3 x, проверка фото 4 s. Артынан екеуінің біреуі ғой. Бірінші ona үйдің терезесі болуы мүмкін, төртіншісі түсінбей тұрмын, қай жағы, білмей тұрмын. Білмеймін, жарайды, білмей тұрмын. Че-то біліп тұрсың ба сен, Кевин? Енді бетіне тас жабысып қалған ба? Алып тастай тасты. О, алмайсың ба? Жарайды, алма. О, міне, мына жақта да жазылып тұр. Не проверить один, проверить два, проверить три, проверить четыре, проверить пять. Түсінбедім. Жарайды, түсінбедік, бірақ түсіндім сияқты, бірақ түсінбедім, түсіндім, бірақ түсінбедім. О, міне фото. Ей, мынада фото жоқ, жоқ, а фото үш па? Түсінбедім. А мынау қалай, фото төрт болуы мүмкін, соны алып. Ей, мынаны танисың ба? Бір Майнкрафтта түсіретін видео адам ғой мынау, прикинь. Ё-моё, кайф қой, е, Майнкрафт. Е, Майнкрафт қазір ойнай алмаймыз біз қазір. Қорқынышты түн ба, не мынау? Түсінбедім. Жарықта нормально болып тұрады, түнде қорқынышты болып кетеді ғой, ё-моё. О, диван, шкаф, сондайлар бар. Бізге пранк жасауы мүмкін, иә, бірақ ондай пранк артық кете алмайды. Біз құлап кетсек, ё, ондай пранк болмайтын сияқты. О, міне, мына заттар же мықтылар болуы мүмкін, болмайтын сияқты. О, не ойыншықтар мынау ойнайтын? Жарайды. Аяз ата, балапан, че-то біртүрлі балапан ғой, түрі қисақ кеткен ба? Үтік, о, ойнайтын қалай мынау? Жағынбайды свет. Мынау не? Не мынау? А, лестница. Шығайық па тағы да? Кевин, шығайық па? Кетіп па? Тағы қазір тағы да Вендиго көрмек, иә? Шығып көрейік, бірақ сия алмай мына Вендиго, иә, осы ішіне. Мына жылқы не жылқы, жарайды. Мына Вендиго сия алмайды, иә? Кеттік. Бірақ бағана Вендиго қалай кіріп кетті, түсінбедім. Жарайды. Аха, давай, давай, шығайық, шығайық, оп, оп, давай, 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 шығайық, шығайық, шығайық. Оп, оп, оп. Таза, таза. Кевин, таза. Ешкім жоқ. О, не же аналар? Үй, шошыттың ғой. Ей, киіміңді қақшы, ё-моё. Бля, жуып ал бір жерден. Қармен жуып. Не істейсің, давай, бірдеңе жасашы. Киімі кір ғой, шошытасың ғой мына адамды. Мұрт па, не мынау, тас ғой, ойбай. Жарайды. О, міне. Не мынау? Не жауып тұр? Күте тұршы. Пистолет X. Не деп жауып тұр? Не, қытайша ма, орысша ма? Түсінбедім. О, орысша оқи алмаймын мен қатты. Бірақ мына кезде оқығанмын, бетте оқы аламын, қатты оқи алмаймын. Жарайды, қазір сигнальный ракета жасыл жанып тұр. Бізде сигнальный ракета болған, иә? Ол қайда қазір? Тойо, біз кетіп қалдық қой оның қазір ана. Бағананы. О, кітап. Давай оқышы кітапты барып. Оқы, оқы, давай, давай. Не деп жазылып тұр, давай, оқы. А? Сейф, сейфтің ішіне бірдеңе керек оружиялар бар. Жарайды. Сейфтің паролі бар ма? Оқышы. Бар ма? Қанша? 1, 2, 3, 4, 6, 5 жоқ па не? Жарайды, жас көп. Сейфті пока что жаза бер. Мына сейфті жарайды, что-то біртүрлі. О, міне мына сейф бар ғой, міне астында тұр ғой сейф. Мынау болсақ та, давай аш. Давай, 1, 2, 3, 4, 6, иә, иә. 1, 2, 3, 4, 6 болған. Аштым ба? Не бар, не бар, не бар? 1, 2, 3, 4, 6. О, алдым ба? Не алдым, не алдым? О, еба! Мынау менікі емес па? Мынау менікі емес, менікі құлап қалды ғой. Давай, маған берсей мынаны. Неге мынаны алып тастаған екі істеп? Жарайды. О, міне, алып алайық. Оп. О, қазір мылтық қолданып көрейік. Қазір қолданшы. Ей, свет жақшы. Е, еба! Мықтысың ғой, ей, атпа, ей. Атпасай. Байқаусыз атып кетесің, алып қашсың ғой. Мынаны маған бер. Ей, атпашы, маған бер мынаны да. Болды, давай бер. Болды. Бұл таз. Ей, не? Тұр, свет қосылмай қалды. Ей, свет қос тез. Не деп жазылып тұр, түсінбедім. Болды. Ей, мына дробаш сенікі болсын ба? Жоқ, маған бересің ба қайтадан? Маған берші, давай. Давай, бер, бер. О, болды. Ю, опа. Тоқташы. Маған бере бермеші болды. Толып кетті. Мен көтере алмаймын мына заттарды. Мен жартысын, жартысын ал бір. Сен пышақ алдың ба? Ал мына дробашты қоя салдым мен. Ала салдың ғой, иә, алып алдым. Давай, бәрі бар ғой, арбалет ноль деп тұр бар. Қалай? Ей, иә, олар тиісе алмайды ғой. Сигнальная ракета смело жеңе салады ғой ана виндиголарды. Не бар мына шторда қызыл? Давай көрші, не бар? Аш көрші. Не бар? Ема деп отыр ғой, не болды? Не бар, не бар, не бар? Е, неге кірмеймін мен? Неге кірмеймін? Неге қарамаймын? Жарайды, біртүрлісің ғой что-то. Бас істемей ма? Неге келмедің? Не бар ішінде? А, еба! Е, киім. Ена капюшон бүйтіп салып алса бүйтті. Салса, дұрыстап. Е, сала алмайсың ғой, кие алмайсың ғой. Мен ойлап қалсам, арақ. Е, міне мынау, міне, міне, сол жақта тұр ғой. Капюшон салсайшы да, сол жақта тұрған капюшон. Е, мен ойлап қалсам, арақ ішіп алып деп. Е, арақ болмаған. О, салдың ба? О, міне нормально. Не деген, ё, костюм, мықты костюм ғой. Ыстық па? Ыстық, ыстық па? Ё-моё, ыстық қой. Ауыр ма? Ауыр ма? Е, ауыр. Ауыр деп отыр. Жарайды, енді не істейік? Енді басына шлемді шешесің ба? Тұншық қоймайсың ба? Бар, шешкеші тез. Иә, молодец, міне күшті. Шлемі біртүрлі ғой мынау. Бар, шешкеш, біртүрлі ғой шлемі. Тез шешкеш, тез. Е, ё-моё. Ойлап қалсам, арақ ішіп отыр деп. О, шлем шештің ба? Нормально ма? Не, что-то біртүрлі болып қалдың, Кевин, сен. Ё-моё. Мынандай киіммен, ё. Е, барып киейінші қайдан шлем. Е, что-то біртүрлісің ғой, ё, шлемсіз. Жарайды, сотканың зарядкасы бітіп қалды сенде. О, міне төсек тауып алдым. Жігіт, Кевин. А, сен мына жақта ұйықтайсың ба? Ал мен мына жақта ұйықтаймын. Давай, қазір свет фонаригімді өшірейік. Қайырлы түн, Кевин. Ё-моё. Ух, Йо, не немен ұйықтағанмын мен? Мынау асты шөп па? Е, кірпіш қой. Ей, мынау тесік болған ба мына жақта? Е, Кевин, мына жақта тесік болған ба, дәу? Ö, біз көме алдық. А, осы ертерек тұрып алдым. Не істеп отырсың? Санап отырсың ба, қай жақта түстім деп? Йо, 9-ға түскенсің ғой. Е, неге ертерек тұрып алдым? А? Мен осырдым, и потом мен осырдым, и потом сен ойдан кетті депсің ғой. Мен осырмаймын. Кім айтты? Өзің, сен осырасың ғой. Мына не болды, түнде ештеңе болмады ма? Только бір дауыс шықты депсің ба? А то мына крыша жақта тесіліп қалған. Жарайды, енді кеттік, астыға түсіп, камера ма, не ол, көріп келейік барып. Ей, оп, түсейік, давай, кеттік. О, кайф! О, жарық! Мына жақта виндиголар жоқ, е, тәртілген, кайф. Не қалмайсың мына жақта? Жүгірдік, қазір камера 2 көреміз. Мынау, анау, ойбай, фото 2 көреміз. Ых, мына кеше, ё, ұмытпадым кешегін. Ё, жаман болды ғой кеше. Екі виндиго көрдік қой сразу. Ой, басын істемей ма? Түспеші, қазір өзім түсемін қазір. Оп! Е, бізде есік бар ғой, адам сияқты есікпен түспейік па? Ана виндиголар жақта жүгіріп шықпайық. Е, жарайды, жігіт, проверка второй фото көреміз. Ол, жүр, жүр, жүр. Йо, алыста кайф болып тұрады ғой мына үй. Йо, кеше қыста жай кеше. О, үй, ей, қалай қарғылар әп, мына қан аппақ болып кеткен ғой. Е, айттым ғой, бір сағат өтті деп. Мына енді қатып қалған ғой қарғылар, қан. О, міне, мынаны шөптің тазалау керек сияқты. Шөпті алшы, давай, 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 кеттік, көреміз. Мына фото қалған мүмкін. Йо, қатып қалған ғой, ё, мұз ғой мынау почти. Ё, сынбайды ғой мынау, ё. Е, болды, қас болдың ба? Қазбан жұлып болдың ба шөпті? Е, мына төбесін қазір жұлпайыншы. Оп, міне, былай жүре аласың қолыңмен, топор не қолданасың, басын істемей ма? Жарайды, қазір көрейік, не фото, қазір көрейік. Ё-моё, не деген масқара мынау!